5 миллион тонна. Қостанай диқандары биыл осынша астық жинамақ. Егінге орақ түсті. Ауа-райлық қолайлы болса, енді 10 күннен соң күзгі жиын терім толығымен аяқталады. Бүгін осы облысқа жұмыс сапарымен келген мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев егіс алқабына арнайы барды. Диқандармен тілдесті. Президент жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, осындай қиын шақта көмектің еш кемімейтінін айтты. Гүлжан Марқабаева жалғастырады. Мыңдаған балмұздақ, тонна ірімшіктер мен кілегей, 120-дан астам сүт өнімдері күн сайын Қостанайдан Қазақстанның түкпір-түкпіріне жөнелтіледі. Бәлкім сізге де таныс, Новый день сауда маркасының өнімдері осы жерде шығарылады. Это настоящее масло, да? Это еще такое тоже сливочное, сарымае. Осы зауыттан шығатын өнімнің 30% Ресейдің шекаралас аймақтарына экспортталады. Сүт облыстағы 12 мыңнан астам жеке шаруа қожалықтарынан сатып алынады. Президент келмес бұрын кәсіпорынның жұмысымен егжей-тегжейлі танысып алғанын айтты. Анықталғандай, президенті тек зауыт емес, онда жұмыс істейтін адамдардың өмір жолы да бейжай қалдырмаған. Я знаю, что вы начинали работать учителем. Мен сіздің бұл кәсіпке келмес бұрын дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болғаныңызды білдім. Сіз қатардағы емес, табысты кәсіпкерге айнала білдіңіз. Сол үшін де қуаныштымын. Біз өз кезегімізде көмек көрсетуге әзірміз. Жалпы, шағын және орта бизнеске көрсетілетін көмекті көбейтпесек, азайтпаймыз. Себебі, біздің басты әлеуетіміз осы сектор. Мен өз жолдауымда кәсіпкерлікті қолдау, дамыту жөнінде көп нәрсе айттым. Әлемдік пандемияға қарамастан біз бизнеске деген демеуді үзген жоқпыз. Кәсіпорында 710 адам жұмыс істейді. Жалпы аймақта биылғы жылдың 1-ші 90-ында жұмыссыздық деңгейі 4,18%-ке жеткен. Президент әсіресе өңірлерде халықты жұмыспен қамтудың маңыздылығына ерекше тоқталды. Бұл ретте жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының мүмкіндігін барынша пайдаланған жөн. Биыл осы бағдарлама бойынша Қостанай облысының 54 миллиард теңге бөлініп отыр. Президенттің пікірінше, бағдарлама дұрыс іске асырылса, Американы ұлы дағдарыстан алып шыққан Рузвельттің жаңа бағытынан кем түспейді. Дорожная карта занятости. Үкіметтің кеңейтілген отырысында мен бұл бағдарламаның орындалу барысына көңілім толмайтынын білдірген болатынмын. Бірақ әкімдермен кездесу сөйлесу барысында бұл жобаның қарқын алып келе жатқанын байқадым. Бұл бағдарламаны мақсаты мен мазмұны жағынан Рузвельттің бағдарламасымен салыстыруға болады. Сондықтан дәл осы бағдарламаның орындалу барысын өзім қатаң қадағалайтын боламын. Күз келгенде Қостанайдың даласында жұмыс қыза түседі. Қостанайлық диқаншылар биылда күзгі жиын терімге кірісіп кетті. Қазір аймақтағы астықтың 80% қоймада тұр. Өнім жаман емес дейді шаруалар. Гектарына 10 центнерден бұл былтырғы қуаңшылық жылмен салыстырғанда 20%-ке көп. Енді 10 күн мына атырап келер көктемге дейін дамылдап жатады. Президент егіс алқабына арнайы келді, диқаншылармен тілдесті. Жергілікті шаруалар санмен қоса сапаға да мән беріп жатқанын айтады. Биыл егін жақсы болады. Биыл, надеемся, жақсы болады. Сапасы жақсы биыл. Сапасы жақсы болады. Бұрын 20-24-тен төмен болатын, биыл 25-30-дан асып кетіп жатыр. Кликовина. Кликовина. Егін алқабы барлығы 5 миллион 266 мың гектар, оның ішінде дәнді дақылдары 4 миллион 51 мың гектар. Әртараптандыру шеңберінде соңғы 4 жылда майлы дақылдары алқабы 300 мың гектарға өсті. Пандемияның кері әсерін сезінбеген біреу болса, бұл қостанайлық диқаншылар. Оның үстіне биыл мемлекеттен берілетін қаржылық көмек көбейді. Алғаш рет көктемгі егіске және күзгі жиын терімге 30 миллиард теңге бөлінді. Бұл былтырғы бөлінген қаржымен салыстырғанда 9 миллиард теңгеге көп. Бітік шыққан бидай президентті де қуантты. Биыл біз үлкен жақсы табыстарға ие болатын болдық. Егін жақсы, 5 миллион тон, сондықтан бәрі дұрыс болады деп мен ойлаймын. Әйтеуір қиын болды пандемияға байланысты. Пандемия кесірінен біраз қиыншылыққа ұшырадық, бірақ дегенмен жалпы еліміз, мемлекетіміз бұл сынақты еңсерді. Алқап басына мемлекет басшысы байырғы диқаншылармен де тілдесті. Солардың бірі Олег Даниленко. Өсімдік шаруашылығымен мал өсірумен айналысады. Ел ағасы ретінде елдегі өзгерістерді жеткізді. Бастысы жастар ауылға келе бастады дейді. Сегодня в нашем предприятии. Қазір біздің ауылдағы халықтың 70% жас мөлшері 18 бен 35 аралығындағы жастар. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында жол дұрысталып, су тартылып жатыр.
Осы пандемия түсінде жұмыскерлердің жалақсын 40%-ке көбейттік. Шаруалар президентке өтінішінде айтты. Өсімдік шаруашылығын міндетті сақтандыр туралы заң қабылданды. Осындай заң мал шаруашылығында да қабылданса деген тілектері бар. Президент естеді, шаруалардың жайын жерде қалдырмайтын әдеті бар. Основные задачи были поставлены в послании. Негізгі міндеттер жолдауда айтылды. Сіздер ол құжатты толық оқып шықты деген сенімдемін. Мен бұл құжатпен оны жариялағанға дейін жұмыс істедім. Оның әрбір сөйлемі, әрбір абзацы менің жүрегімнен өтті десем болады. Бұл құжаттың әрбір пунктіне өзім жауап беремін. Әлеуметтік экономикалық мәселелер әрине басты назарда. Адамдар бізден нақты мәселелердің шешімін күтеді. Үкімет кеше жолдауды орындаудың ұлттық жоспарын қабылдады. Дегенмен бір нәрсені ұмытпаған жөн. Бұл бірлесе атқаратын ұжымдық жұмыс. Кездесуде шаруалар өндірілген ауыл шаруашылығы өнімдерін өткізу және экспорттау мәселелерін де көтерді. Второй не менее важный компонент. Өнімді өндіру үлкен мәселенің бірі, әрі негізгісі болса, енді оны нарыққа шығару да маңызды. Үкімет осы мәселелермен айналысуы тиіс. Қазір біз Еуразиялық экономикалық одақ аясында нақты мәселелерді шешумен айналысып жатырмыз. Қараша айында президенттердің басшылығымен шекаралас өңірлердің басшыларының аймақтық кездесуі өтеді. Пандемияға байланысты қандай форматта өтетіні белгісіз, бірақ өтуі тиіс. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы интеграцияны дамыту бойынша біздің бағытымыз өз күшінде. Президент еліміздің азық-түлік қорын қамтамасыз ету бойынша қабылданған шаралар үшін ауыл жұмысшыларына ризашылығын білдіріп, жиын керім науқан уақытылы аяқтап, мол өнім алуларына тілектестік білдірді. Қостанай облысының орны ерекше. Бұл облыстың экономикасы қарқынды дамып келе жатыр. Жаңағыдан біз әкіммен неше түрлі мәселелер жөнінде пікір алмастық. Жалпы облыстың жағдайы жаман емес, көрсеткіштер жақсы. Сондықтан келешекте бәрі ойдағыдай болады деп мен ойлаймын. Қазақстан биыл бидай экспортының көлемін ұлғайтады деп хабарлады ауыл шаруашылығы министрлігі. Ел бойынша 18 миллион тонна астық жиналады. Соның 5 миллионы осы Қостанай даласында жиналған дән. Демек, осы алқапта жайқалып өскен қара бидай белгісі Өзбекстан, Тәжікстан, арғысы Ауғанстан мен Қытайға қарасады. Гүлжан Марқабаева, Алмас Омарғалиев, Азамат Сәметов, Дулат Интибеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24, Қостанай облысынан.